109 мың қазақстандық жас мемлекеттік тілді үйренді. Олар еліміздегі көптеген ұлыстардың өкілдері. Қазақстан Халықтар Ассамблеясының ұйымдастыруымен өткен мың бала жобасы осындай жемісін беріп отыр. Екі жыл бойы жалғасқан оқу жұмыстарының арқасында енді елімізде қазақ тілінде сөйлейтіндер қатары көбейді. Жоба соңында қатысушылар қазақ тілінде эссе жазып, қазақ тілінде түсірген бейнебаяндарын көрсетті. Бұл байқауда жеңімпаз атанғандар «Тәуелсіздік тірегім», «Асыл сөз», «Мемлекеттік тіл тәуелсіздіктің тірегі» деп аталатын марапаттарға ие болды. Ал қазір бүгін мен осы сахнада тұрған себебім қазақ тілін үйрену мүмкіндігі, менің ана тілім орыс тілі, ағылшын тілі меңгеру, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еңбегі және оның үш тұғырлы тіл саясаты. Бұл тілдің үш тұғырлығы менің қанатыма айналды. Барлық интеллектуалдық жетістіктерім үшін мен тіл тұғырлығы бағдарламасына қарыздармын.